Амансыздар ма, ардақты әлеумет, оңтүстік арнасында тікелей эфирде денсаулық бағдарламасы студияда Гүлжауһар Ахметқызы. Соңғы кездері Шымкент қаласында денсаулық сақтау саласы бойынша үлкен өзгерістер орын алған, атап айтсақ, бүйрек алмастыру, бауыр ауыстыру сияқты күрделі ота түрлері жасала бастады. Бірнеше жаңа ғимараттар бой көтерді, жедел жәрдем қызметінің сапасы артқан, мықты-мықты мамандар арнайы шақыртумен тартыла бастады. Мұның бәрі де өлім-жітімнің азаюына септігін тигізіп отыр. Міне, осы және өзге де мәселелер жайында бүгінгі бағдарламамызда өздеріңізбен әңгіме етеміз. Оңтүстік арнасымен бірге болыңыздар ағайын. Сонымен қымбатты көрермен, студиямыздың қонағы Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Асылбеков Нұрлыбек Абибуллаұлы келіп отыр. Сұхбат барысында бүгінгі таңдағы қалалық аймақтардағы емханалардың тыныс-тіршілігі мен ауруханалардағы күрделі оталар, денсаулық сақтауға бөлінетін қаржы мен ерлер мен әйелдердің репродуктивті денсаулығына қатысты мәселелерді сөз етеміз. Біздің арнамен бірге болыңыздар. Ескерте кетейік, біз тікелей эфирдеміз. Экранның төменгі тұсында біздің байланыс нөмеріміз WhatsApp желісі де жұмыс істейді. Сауал қойыңыздар, сұрақтарыңыздың жауабын алуға мүмкіндік бар. Саламатсыз ба, Нұрлыбек Абибуллаұлы, студиямызға қош келіпсіз. Жалпы басқармаға басшы болып келгелі студияға алғаш рет келуіңіз. Бүгін енді мынау Қазақстанда осы аптада отбасы күні тойланады екен. Мереке құтты болсын дейміз. Әрине, отбасы біздің мемлекет үлкен бір жаңа отбасы десек, әрбір отбасыдан басталады ғой. Туу көрсеткіші туралы әңгімені осыдан бастасақ деп отырмыз. Туу көрсеткіші бойынша Шымкент қаласы ең алдыңғы қатарда екенін білеміз. Мегаполисте таңқаларлық жағдай, әрбір 15 минут сайын дүниеге бір сәби келеді екен. Шымкенттік аналардың денсаулығы мен жауапкершілігі жайында әңгімені осыдан бастап берсеңіз. Жақсы сұрақ, тағы да саламатсыздар. Енді бұл сұраққа келетін болсақ, өзіңіз айтқандай, туу көрсеткіші өте жоғары. Біздің республикада, мысалы, біз енді қазір екінші орында тұрмыз. Осы Маңғыстау өңірі, Шымкент өңірі, Түркістан облысы деп, солардың қатарында енді өзіміз өте қуанамыз. Қазақ халқының көбейіп жатқанына, сол балалардың. Енді бұл жөнінен айтатын болсақ, мысалға, былтырғы жылы өте бір жоғары көрсеткіш болған, 34 мың аса бала дүниеге келген. Жылдан жыл мысалға бір орташа 32 мың келіп отса, былтыр 34 мың аса. Енді биылғы жылда осы 6 айлықта 15 мыңнан аса балалар дүниеге келіп отыр. Күнделікті оның қадағалап ақпараты да алынып отыр. Олардың денсаулығы ертең ананың тууына байланысты. Өзіңіз айтып кеткендей көп оңды өзгерістер болып жатыр. Мысалға жағы перинаталдық орталықтар дейміз. Соларға байланысты үш деңгейде болады өзі ол. Мынау біздің өзі ережелерімізге байланысты. Сол үш деңгейлі перинаталдық орталықтардың перзентхалар. Соның ішінде бізде үшінші деңгейде біреуі, екінші деңгейде екі перзентханамыз бар. И бірінші деңгейде тағы біреуі. Енді қазір уақытта сол осылардағы қызмет сапасын көтеріп, балалар, аналарымыздың сол денсаулығына әсері дұрыс болса, сол туылған кезде қарауы дұрыс болса, ол тек стационар емес, сол мынау емханаларымызда. Соған байланысты көптеген жұмыстар қазір атқарылып жатыр. Оның ең бастысы сол мамандардың, маманға байланысты ғой бәрі, біліктілігін көтеру деп. Мысалға осы биылғы жылдың өзінде 2398 маман оқытылды, мысалға осының біліктілігін арту үшін. Соның ішінде өзі мынау ішкі оқулар бар, өзіңіз мынау Қазақстанның институттарының келіп жатқан профессорлар, болмаса мына сырттан келіп жатқан. Соған байланысты сырттан, мысалы, Москва, Санкт-Петербург мамандарының, жоғары маман білікті мамандармен бізде мысалы қазір уақытта бір 160 маман оқытылды. Тағы оны ары қарай жалғастырып, осы бюджет арқылы, жергілікті бюджет арқылы, қазір мынау Литва мамандары өтіп оны алдағы шепте деп айтсақ, сол оқытамыз деп отырмыз. Енді бұл тарапта күнделікті жұмыс жасалып жатыр, өйткені өздеріңіз білесіздер. Мысалға осы Шымкент қаласы мен оңтүстік Қазақстан облысы жағдай бөлінген кезде көбірек мамандар, тәжірибелі мамандар енді облысқа қарай кеткен. Қазір бізде осы тарапта мамандарымыз мысалы 5 жылдың жобасында осында жағы стаж дейміз ғой, енді стаж бар, соны қазір көтеру бойынша жұмыс істеп отырмыз. Дұрыс, енді
денсау ұрпақ өмірге келу үшін әрбір ана бірінші жаңағы қызметкерден бөлек әрбір ана өз жауапкершілікті жаңағы мойындарды керек қой. Осында бізде мынау әсіресе оңтүстік десе өзімізге келеді. Оңтүстіктің қыз келіншектері аналары естен шығармау керек. Осында басты назарда ұстау керек шығар, қалай ойлайсыз? Иә, өте дұрыс айтып отырсыз. Жаңағы аяғы ауыр болғаннан бастап тіркелу деген сияқты. Иә, сол денсаулыққа өзіміз қарамыз керек қой. Оның біздің кодексімізде қазір жазылды ғой сол. Екі жақты біз жағдай жауапкершілігіміз бар, дұрыс па? Адамның өзінің жауапкершілігі, мысалға медициналық ұйымдардың жауапкершілігі. Енді мында жаңа айтып кеткендей, бізде енді жүкті әйел азаматтар қазір бұрын 12 апта болатын болса, қазір 10 айдан кейін тіркеп отырады. Өзі жаңа ережеге байланысты. Сол 10 аптадан кейін тұрып, қаралып, егер бір жағы басқа органдарының болмаса болсында бір өзінің денесінде ағзасында бір өзгерістер болса, соны қаралып тұрса. Енді әрине бұл жағы айтып отырмыз ғой, біздегі патронаж дейміз, сол қадағалау, сол емханаларда бұл жүйелі жүріп тұр. Біз сол мәселені көтеру үшін мысалға қазір мобильді бригадалар құрдық емханаларда. Одан бөлек қазір мысалға жұмысшы топ қарап, мониторинг жасап, соған байланысты ары қарай біз қай жағында жұмысты жақсарту керек, күшейту керек, осы жағынан жұмыс жасап жатырмыз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, иә, Шымкент қаласында қазір 4 перинаталдық орталық жұмыс істейді. Алайда біз байқаймыз, туысқандарымыз жаңағы перинаталдық орталыққа барғаннан кейін 2 күннің ішінде, 1 күннің ішінде баланың жағдайы, ананың жағдайы дұрыс болса, ертерек шығаруға әрекет жасайды. Себебі оның орнына басқа жаңағы босанатын ана келіп жатады, иә. Осының әсерінен жаңа босанған әйелдер жаңағы үйінде ертерек шығып жатыр. Мегаполиске атына заты сай жаңа бір перинаталдық орталық аса қажет екені айтпаса да түсінікті. Бұл мәселе шешіледі ме жақын арада? Енді бұл өте дұрыс айтып жатсыз, бірақ енді ол жа 2-3 күнде шығарылғанда ол сол ананың денсаулығына, сол баланың денсаулығына байланысты шығарылады. Ал егер басқа да бір аурушаңдық болып тұрса баланың, онда бізде мысалға бар 25-26 күн жатқандар да бар. Одан да көп болуы мүмкін. Өйткені сол денсаулығының сол кездегі жағдайына байланысты. Енді жақсы көтеріп отырсыз, айттық қой бізде балалар туу көп, сондықтан перинаталдық орталық, мынау балалар ауруханалары бізге әрқашанда керек болады деп отырмыз. Сондықтан қазіргі уақытта мемлекет тарапынан өткенде президентіміздің сөйлеген сөзі бар. Сол кезде бізде Шымкент қаласы осы бір перинаталдық орталық республика бюджеттен салыну көзделіп отыр қазір. Сол заманауи, осы қазіргі керекті мынау неонатология технологиялары бар. Сол жағы балалардың ары қарай қарауы, болмаса оның жағы өзінің тиісті зертханасы. Енді осы мынау халықаралық стандартқа сай оның жағы өзінің жер телімі де дұрысталып сол қаралады. Қазіргі уақытта соған байланысты қала әкімінің қазіргі шешімімен осы жер бөлініп жатыр. Сол жерді қазір жабынау құқықтық заңдастыру жүріп жатыр. Енді бұдан бөлек бұны айтып кетемін. Жақын күндері жалпы жаңа орталық перинаталдық бой көтеруі әбден мүмкін, иә? Бой көтеруге енді оның білесіздер ғой, бірінші жаңа техникалық құжаттар жасалып жатыр қазір. Сол жасалып, ары қарай ол салыну басталады. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласып тұрған көрерменнің де сауалын тыңдап кетейікші осы ретте. Саламатсыз ба? Көрермен, саламатсыз ба? Сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Иә, сауалыңызды қойыңыз. Мен бір сауал қояйын деп едім. Менің бір көршім бар еді, жасы 65-ке таяп қалған. Сол кісі ауырды да, температурасы түспей. Әр поликлиника апарып лақтырды оны. Ана больницаға апарса қабылдамайды, мына больницаға апарса қабылдамайды. Қабылдаған больница диагнозын таппай түсіп жүргенде қайтыс болды да ол кісі. Үйінде қайтыс болды ма, қай жақта қайтыс болды? Больницада қайтыс болды. Менің айтатыным, сонда бұл үлкен кісілерді қабылдамай ма? Неге қабылдамайды? Неге әр больница әр жаққа лақтырады ол кісіні? Неге ол өзі ауырып жатқан адам жанын қинайды сөйтіп? Неге біздің врачтар осыған сөйтіп қарайды деп үйіндегілер мысалы барлық нәрсені дәрігерлерден көріп, дәрігерлер құлап отырды. Дәл осы нәрсе бізде көп қайталанады, әсіресе Шымкентте. Рахмет хабарласқаныңызға. Бұл кісіге не айтасыз? 65 жастағы. Иә. Медициналық сапасы қызметтің. Енді бұндай жағдайды енді нақты анықтау керек. Ал енді жаңағыдай бірінен бірі лақтыруға оған жол бермеуіміз керек. Жол бермеуіміз керек, бірақ лақтыру дегенде мүмкін көрсеткіш болады ғой өзі. Показания дейміз ғой. Сол көрсеткішіне байланысты бір
мысалы ауруханада ондай бөлімше болмаса, мысалы, дұрыс па? Невропатолог болар, мүмкін хирурген бір түрлі, мүмкін реабилитация болар. Соған байланысты жіберу мүмкін. Ал тікелей жаңадай жағдай болғанда, енді біз енді қазір мына көпшілік сөзбен айтылмаймыз ғой. Егер сондай жағдайлар болса, біз тиісті шара қабылдаймыз. Енді көрермендердің халық көп болған екен, әртүрлі пікір болады әрине. Жаннан айырылып отырғаннан кейін, қайғы болғаннан кейін оған жағы себепші нәрсені іздейміз ғой барлығымыз. Егер осындай жағдайлар орын алып қалған жағдайда немесе осындай жағы сұрақтары көп, жауап жоқ мәселе болғанда қайда хабарласу керек біздің көрермендер? Енді бұндай жағдайда денсаулық сақтау басқармасына хабарласуға болады. Бұндай жағдайда біздің осы қызметтің сапасын тексеретін мысалға департамент бар, медициналық фармацевтикалық бақылау департаменті бар. Енді бізде қазір мына өзіміздің жағы телефондарымыз бар, болмаса біздің жаңағыдай арнайы интернет сым тетіктеріміз бар, өзіміздің департаменттің сайты бар, соған жіберу. Енді арнайы кул орталық дегенде бұл мәселелерді біз қарап отырмыз, тағы да бір қосымша бір нөмір ашсақ деп отырмыз. Ал бірақ қазір департаментке хабарласуға болады, басқармаға. Оны қарап, жеті қарап, анықтағаннан кейін бар, біз жауабын беруімізге дайын боламыз. Дұрыс па? Өйткені алдын ала айтқанымызға дұрыс болмас деп ойлаймын. Түсінікті. Жалпы біз әйел азаматтар өз денсаулығына негізінен бұрыннан жауапкершілікпен қарайды. Жаңағы басымыз ауырып балтырымыз сыдай қалса тез дәрігерге барамыз. Жаңағы гинекологтың алды білесіз қашанда толы болады әйелдерге. Бірақ бізде мынау ел азаматтардың денсаулығына кішкене көңіл аздау бөлінетін сияқты. Бұл тек қана біздің мегаполисқа қатысты емес, Қазақстан деңгейінде үлкен мәселе. Жалпы әзілшін аралас қой, ерім мықты елдің ертеңі жарқын деп айтып жүреді қазір біздегілерді. Астарына үңілсек, бұл да үлкен бір мәселе жатқан сияқты. Кезінде мынау Шымкент қаласы осы орталық болғанда, облыстың орталығы болғанда, осы облыстық клиникалық аурухананың деңгейінде арнайы бір ерлер орталығы болатын. Ол жерде мықты андролог, урологтар бас қосып, сол жерде ерлердің мәселесін шешуге атсалысатын. Қаржының тапшылығына байланысты ол мәселе де кейін тарқап кетті. Қазір Шымкентте жалпы ерлердің денсаулығына қазір барлығы алаңдаулы. Арнайы бір осындай орталық бар ма? Бұл бар болса, жоспарлар қандай? Міне, осы жайында әңгіме қозғамас бұрын бізге тағы бір телефон қоңырау келіп түскен екен. Қабылдайықшы, сәлеметсіз ба? Өкінішке орай байланыс үзіліп кетті, иә. Енді жақсы, өте актуалды сұрақ деп ойлаймын. Өйткені қазір біз енді түсініп отырмыз, мына көзіміз ашылып отыр дегендей. Бұл дүниежүзілік қазіргі қозғалыс қой, енді осындай болды. Сондықтан бізде де сол әр азамат жаңа айтқандай өз денсаулығына жауапты ғой. Ертеңгі ұрпағы бар. Дұрыс па? Ол өмір сүру фактісі бар. Сондықтан бұл жерде оған біз қарап отырамыз әрқашанда. Біздің мынау емханаларымызда урологтар қайсында болсын, урологтар бар. Енді андрологтарға келетін болсақ, андрологтар өзі бір аздау мамандық. Қазіргі уақытта біздің осы қалада бір үш белгілі жеке мед орталықтар бар. Мысалы экомед дейміз, репродуктив институт бар, одан Тарарака мед орталығы бар. Осында белгілі бір андрологтар жұмыс істеп жатыр. Енді жаңағы сіздің сұраққа байланысты, әрине жақсы сұрақ қойып отырсыз. Бізде алдағы уақытта осындай мемлекеттік тарапта андролог болуын қарауға осы енді есепке аламыз осыны. Түсінікті. 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Қымбатты көрермен, сауал қойып жауап алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Жаңа айттыңыз, иә, Шымкент қаласы бойынша туу көрсеткіші өте жоғары. Сондай-ақ бұл енді бір мегаполистің орталығы болғаннан кейін көрші ауылдардан, көрші мына Өзбекстан елінен келіп осында мекен ететін халықтың саны көп. Соның есебінен халықтың жаңағы саны күннен күнге жаңағы артып келе жатыр, иә, көбейіп келе жатыр. Сәйкесінше өткен жылдар мен алдыңғы жылдармен салыстырғанда өлім жітімде 15% артқаны байқалады екен. Мұның себебі көбінесе мынау қатерлі індет, одан бөлек жүрек ауруынан болатын өлім жітімдер алғашқы бастап тұр екен. Бұған қарап, бұл сандарға қарап, мұның себебі жаңағы осылардан деп көруімізге бола ма? Жоқ, басқадай бір себептері бар ма? Біздің мегаполистің тұрғындары өз денсаулығына жауапкершілікпен қарамайды ма дегенде күмән туады, иә? Осы ретте бізге хабарласқан жаңа телефон қоңырауын қабылдап өтейікші. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Алло, Гүлжауһар, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз, иә, сұрағыңызды қойыңыз. Иә, мен мына кісіге сұрағым бар еді. Иә. Мәмісі кеше президент жолдауында қайта қараймыз деген болатын. Осы қаншалықты халыққа оңтайлы жұмыс істейді? Мәмісі енді халыққа тиімді болу керек қой, осы тұрғыда білгім келіп отыр.
Түсүнүктө. Э, иә. Жаксы, накты сурак коюнду. Мемске байланышты азыр өздөрүңүз эстиңиздер го. Бул энди мамлекет тарабынан газ жумуш жасалып атыр. Сол мемстин жумушун алгарай жылжытуу. Энди айтылып отурган мисалга жекеше уже төлөйт, ар кайсымызды төлөйбүз. Мисалга болмаса үйүм төлөйдү, мамлекет төлөйдү, өзүнүн жагы неден төлөмнен босатылган мисалы 15 түрлү азаматтар бар мисалга. Энди буган биз айтар эдик, осуга байланышты бизде де кээбир проблемалар болуп жатыр. Жагы каражаттын жетишпеушүлүгү мисалга. Согон байланышты бизде муну көтөрүп атырбыз. Онун өзүнүн бир эрежелери бар. Мисалга медициналык уюмдарды калай каржыландыруу. Энди экинчи тарапта да айтатын болсок, энди биздин мына айтабыз го, каржы бюджеттин мамлекеттик энди ал энди баарын толук бере берүүгө жетпейт, өйткени башка да мисалга салалар бар. Салалар бар. Ал энди осуган байланышты бирок биз жакшы өзгерүүлөр болот деп отурбуз. Өзгерүүлөр болгондо буга мамандар жумуш иштеп атат орталыкта. Биз өз тарапыбыздан усунуштарды бердик. Жакында гана биздин бир 6 мекемебизге байланышты биз орталыкка кат жазып, неге жетишпей атканы, неге мисалга сол былтыргы менен салыштырганда быйыл каражатты мисалы азайып кетти. Ауыл акелтте бизде мисалга мына айлык төлөөгө гана жетип, ар жагында энди көп эмес каражат калып атыр. Ал энди ал ары карай медициналык мекеменин кызметине кээр әсер тийгизип атыр. Сондуктан биз бул жөнүндө өз усунуштарыбызды бердик. Арнайы мамандар, арине президенттин тапшырмасы болгон экен, ул маселе мамлекеттик деңгээлде үлкөн каралат жана анын чечими жакын күндөр чыгат деген үмүттөбүз. Жаңа суракка кайта оралсак, өлүм жетим алдыңкы жылдар менен салыштырганда 15% арткан. Энди арине айтпаса да түшүнүктүү, ул энди коронавирустун да эсери болуу керек. Мунан бөлөк. Энди ону булай айтсак болот энди. Казыркы убакта жаңа өзүңүз айткандай коронавирус өткөндөн кийин бизде көп көрсөткүчтөрүбүз, өткөн биз карай алып атабыз азыр. Осы бөлөк жаңа кан тамыр аурулары болсун, жаңы катер ысык болсун. Энди азыркы сиздин маалыметиңизге байланыштуу мен айтар эдим, бизде ондай маалымет эмес, бизде энди азыр берилип аткан статистика осы. Мына статистиканын соңуна байланыштуу бизде азыр мисалы төмөндөп атат. Жаксарып келет. Катерли ысык боюнча бизде 9%га осы 6 айдын мисалга акпаратыбыз бар, мисалга 9%га. Мисалга кан айналымы боюнча 4%га азайып отур. Бул энди кубанатын жайт деп ойлойбуз. Ал энди бирок мунун ичинде мисалы инфарктка байланыштуу 7.5%га көбөйүптү. Мына жаңы сиз айткандай кылып артып отур. Осуган байланыштуу биз азыр энди бул эң башта үлкөн жашка байланыштуу болду, эми канча дегенмен дурус па? 60-тан аскан. Азыр мынау кан орталыгы дейбиз го, кардио центр. Сол кардио орталыкта биз мынау ситуациялык орталык жасадык жакында. Өткөндө биздин министрибиз келип осу маселени да көтөрүп кеткен. Сону жасап, азыр кардио орталык тек гана мынау жагдай күрдөлүү оталар эмес, осы күндөлүктү жиктеп карап бизге маалымат берүүсү, биз ары карай осуну калай калктын несин жүрөк ауруунун төмөндөтүү, кан тамыр ауруларын төмөндөтүү үчүн азыр жумуш жасап атам. Осындай орталык, мен тагы да айтайын, ситуациялык орталык жанагы айтып аткан онкологиялык диспансерде да азыр бар. Сондуктан аны биздин мамандар азыр сараптап ары карай калай жумуш жасоо керек. Мүмкүн буган жагдай медициналык жабдык керек па, эле биз окуп келүүбүз керек па, осындай сарапталар жүргүзүп, конечно, азайтуу үчүн жумуш жасап атабыз. Жаңы айттык, Шымкент каласы үлкен мегаполис. Энди азыр баардык салада жеке менчик жанагы әріптестік аясында жумуш жасау Казакстан боюнча колго алынган. Сонун асеринен болу керек. Биздин Шымкент каласы тургундарынын, мен жаңылышпасам, 30-40% жеке менчик имканаларга тиркелген. Бирок билесиз, сиз осу башкармага башчы болуп келмей жатып, алдында бул үлкен маселелер чыкты. Жеке менчик имканага эксиз жанагы тиркелген азаматтар арасында көңүл толмоушулук баргандан кийин жанагы медицина кызматкерлеринин жанагы салалар боюнча жоктугу маселелер, үлкөн маселелер көтөрүлдү. Сол басы ашык такырып күйүндө калып кетти. Осы маселелер менен ары менен карай калай жумуштар жүргүзүлүп атат? Энди жана айтып кеттик го, бюджеттин тапшылыгы болот, өзү заманый азыркы талаптар бар. Сого байланыштуу мына мисалга бюджеттин нагрузкасын энди төмөндөтүүгө байланыштуу жеке инвесторлор аркылуу мисалга эмканалар жагын биз солай жылжып атабыз. Өйткени ал тек бизде эмес, бүкүл республикада солай. Энди инвестор тарапы бизге азыркы жеткиликтүү мынау
жеке ше мекемелер енді жұмыс істегілер кеп отыр. Әрине, жаңағыдай жұмыс, әр жұмыстың басында өзіңіз білесіз ғой, жұмысты қою керек. Соған байланысты және де жекеше мынау жекеменшіктің шамалы түсінбеушілігі болып отыр деп. Соған біз қазір мындай осындай жұмыстар жасап отырмыз. Оның сапасын көтеру. Ең бастысы ол берілетін мысалы мемлекеттен тарифте жа қаражат отыр ғой, сол мәмс арқылы. Сол мәмс арқылы алған қаражатты тиімді пайдалану. Сол халыққа пайдалану. Ол бұл үшін бізде күнделікті демесек те, мысалы ай сайын, квартал сайын соны қарап, қай жағынан түн берін, болмаса жаңа ауыр құрал жабдық дейміз ғой, КТ дейміз, МРТ, соған жолдауды, уақытлы жолдау, осы жағын бәрін қазір қарап жүрміз. Енді қазіргі уақытта бізде 20-шы жылдан бастап осы 14 жеке емханалар, орталықтар ашылған. Ол ойлаймыз өте бір жақсы үрдіс, өйткені бұл екіншіден біз осыларды ашылу арқылы мынау қадамдық қол жетімдікті күшейтіп отырмыз. Ол өйткені бізде мынау әр емхананың өзі қанша халыққа жетімді болу керек, егер одан көп болып кетсе ол жерде жаңағы кезек болып кетуі мүмкін. Сол мәселеде қазір жұмыс істеп отырмыз. Енді мемлекеттікте де ал ең бастысы жаңа жекешті де өйткені өзіңіз сұрақты көрсетіп отырсыз, осы сапасын көтеру үшін қазір біз көптеген сараптаулар, ол енді біздің бас мынау мамандарымыз бар әр сала бойынша, сол бас мамандар арқылы жайтып отқандай жұмысшы топтар жасап осын көтеру үшін жұмысшы жасап 20 минутқа біз барлық сұхбатты, барлық сауалдарды сыйғыз алмаймыз, бізге берілген уақыт аяқталып қалыптағы. Енді сіз басқармаға жаңадан келгеннен кейін біздің студиямызға арнайы осы жаңағы ай сайын демесек те жиірек бас сұғып көрермендердің себебі хабарласып жатқандар өте көп, сол сауалдарына жауап беріп жүрсеңіз нұр үстіне нұр болар еді. Енді отбасы күні деп жатырмыз аға, бұл енді қазақстандық деңгейде тойланатын бір үлкен мереке. Қала тұрғындарын, өздеріңіздің әріптестеріңізді бір ауыз құттықтауға мүмкіндік берсек. Рахмет. Енді отбасы күніне байланысты өз атын айтып тұр ғой. Отбасы да амандық болсын, ең басы денсаулығымыз мықты болсын. Денсаулығымызға қазір енді көзіміз ашылып бәрімізді қарап отырмыз ғой. Сол емханаға барып, алдын ала барып көрсетіліп, мынау скринингтерден өтіп, мынау денсау азамат, денсаулық, денсау өзі ел болсақ, сол ойдан одан артық ешқандай бір не керек жоқ қазір. Ал енді біздің әріптестерімізге жұмыстары, еңбектері жана берсін деп, енді сапалы, мынау жылы халыққа қызмет жасай берсін деп тілеймін. Рахмет аға. Студиямыздың қонағы болған Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Асылбеков Нұрлыбек Әбибұлыұлы болды. Студияда бағдарламаны жүргізген Гүлжауһар Ахметқызы, деніңіз сау болсын. Айналып апта келгенше аман болыңыздар.